жаған, бейш балдары. Білімге көп сусаған, бейш балдары. Келечеке қол сұрып, білім алалы. Дайым ала ұмтылып, бейш балдары. Бейш балдары, бейш балдары. Бейш балдары, бейш балдары. Ассалам алейкум, бүгіктер, бардық алам жаратқан. Аллах талаға мақтаулар болсын. Біздің сүйіктіу пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафаға салам салаваттарды жолдоп, бейш балдары берісін баштамақчыбыз. Бүгін бізді кішекей Манасчы қызыбыз Айрадан эфириске қонаққа келген. Анда Ая мен алғаш ұшырашып алып, андан соң достор, Ая мен бірге дағы ең оңой жеңіл келген, өз қолыңардан жазалған дағы бір белектің қантип жазалышын Аян телеканалында сіздерге көрсетіп бермекчіз. Андықтан достор, беруден алыстамаңыздар. Анда мейманыбыз Ая менің бірге ұшырашып алсақ. Ассаламу алейкум, Ая, қош келіпсің. Ая, қанша шықтың азыр? Бешке шықтың, е? Бізге келгенде қанша жашта ле? Төртте болсың, е? Үште жаңыл өтіп, төртке жаңы шыққан болсың, е? А бізге мұнда да қанша ұржаттап келдің? Мен кешілік, апапақ жолдегенде. Көп ұржаттап келдің, е? Манастанда жаттап келдің бе? Бізге да бұйырса, қайра да Манас айтып бересің, е? Анда достарымызға алғаш айтып кеттік, ең оңой белекті жазайыз деп. Аядағы абдан күтіп жатады, қандай белек болады екен деп. Анда біргелікте үшімізді баштайлы. Бірінші бастар неме дейсіз, Ая? Рахмат. Рахмат дейсіз, анан қайсы сөзді айтамыз? Бисмилла сөзін айтал да, достар, үшімізді баштайлы. Ал еме үшімізге еміне керек екен деген, Ая айтып береді. Не керек болады іш, Ая? Барақ, қағаз. Барақ керек болады, қағаз. Анан келей. Жана? Анан қайчы. Қайчы керек болады. Мына достар, дайыма ең оңой келген бұйымдарын жарданменен өзгөчө белектер жазайыз. Бүгүнкү белегибиз да буюрса, сиздерге дагы жагат жана кимдир бирөөгө тартуула турган болсоңуздар абдан кубанычта болот. Ал эми бүгүнкү жасаган ишибизди кимге белекке беребиз? Сизге. Мага белекке кылайлы. Ой, Азамат. Анан апама. Апабызга, э? Ой, рахмат. Анда биргеликте ишибизди баштайлы. Кагаздын алдын ала даярдап алабыз. Бирөөсүн көрсөтүп берейин, э? Калган Ая экөөбүз экинчи жазайбыз да, э? Ая, экинчи жазайлыбы? Ооба. Мына достор, алгач кагазды алабыз. Бизге кичирээк кагаз керек болот. Балким мындайраак кылабыз, э? Гүл формасында биринчи кесип алмакчыбыз. Мен бирөөсүн кесип берейин, андан кийин Ая улап кетет буюрса. Түбүңү чоңой атабы, Ая? Кантип багышып атасың? Неме бөбөгүндү деген дайымдан менен терметем бөбөгүндү. Терметишип дагы. Анан кээде уктатам терметип. Уктатасыңбы? Азамат. Бөбөгүң атын ким койдуң ал? Бөбөгүм атын Салиха. Салиха ойноору. Аны багышып атасың. Азамат. Ал эми Ая бизге да белек алып келгенсиң, э? Белең көрсөтүп коесуңбу достарыбызга? Ооба. Кана. Мен өзүм тарттым, э? Жасаган бирөө жардамдашты. Жок, өзүм тарттым буну. А буну атам жардамдашты. А бузу үйдү мен өзүм тарттым. Өзүң тартып койдуңбу? Дагы? Эмне кылган жакшы көрөсүң Ая азыр? Мен азыр гүлдү жазганды жакшы көрөм. Анда азыр биргеликте жазамакчыбыз. Достор, алдын ала мына кагазды кесип алдык. Досторго бир ирет көрсөтүп кетели. Төрт бурчтук формасына келтиресиздер. Аны эки бүктөйсүздөр достор. Мынакей достор. Эми муну дагы бүктөйбүз. Мындай кылып дагы бүктөйбүз. Эми муну кесип алмакчыбыз. Гүл формасында кесип алмакчыбыз достор. Ая көз азыр абдан оңой келген жеңил болгон белекти жазайыз буюрса. Аны болсо апабызга дедик. Апаң аты ким? Махабат. Махабат апабызга өз колубуздан гүлчилек гүлдү жазамакчыбыз. Мына алдын ала гүлүбүз даяр болду. Андан кийин бизге жалбырак формасында жашыл кагаз сөзсүз керек. Андан биз бир атайын жалбыракты кесип алмакчыбыз. Жүзү тарталы. Тартып көрөсүңбү? Кимдик?
Кім тартқан? Тартқан білмейсің, анда мен кесіп берейін, а? Дайырдап қойғанбыз, ұшын кесіп берейін, а? Қос құлағылы, жазаған еші сөзгі че олсын да тұрау. Қос болбай қалса. Достар, ұздағы қос болбай қалып тұрды пайтатының, а? Жал бірақ формасына, достар, кесесіздер. Алын-ал, еші үзді әрді алшығыз керек. Бізді кем жаратқан? Айты көч. Алла жаратқан. Алла жаратқан, а? Сағырларды, манасты, Құран керімден аяттар кем үйретеді саған? Атам, апам. Жақшы жаттасаң, белек аласың, а? Анда қайсысын айт бересің бірінші? Мен бірінші апыртақ. Айты ол. Апапақ жолық салынып, амандық тиліп жалынып, алыстан қызым келеттіп, апа кем жүріп сағынып. Бітті. Ой, Азамат. Апа деген соңын ұрысап менен, ұрысты баштағы. Апалар қандай болады? Әтпірші бізге. Апалар деген дақшы олады, апаларға жартан беріш керек. Дағы? Дағы апасына жардан беріш керек. Апа, апасына деген дағы атасына, апасына бардық. Апаларына жардан беріш керек, аталарына да жардан беріш керек. Әжелеріне, байкелеріне да жардан беріш керек. Олай бізге кім жарамдашады дай ма? Бізге... Апа, ұз қайра жарамдашады? Аямен бірге әзір достарымызға қатып көрсіп төз. Мұнда білік жаза сағындар. Апында оң ғой, достар. Және бұл дағы бұйырса өзгі чоғылыт сеуі. Мұнда білікті өз қолыңыздарын жаза берсеңіздер. Сөзсіз жақын адамдарыңыздарды қуандырасыздар. Ал ем сіздер біз менен бірге дағы ең жақын адамдарыңыздарға өз қолыңыздарын білік жазуыны қаласаңыздар. Біздің беруге қатысуыны қалап, біздің қонақ болуын қаласаңыздар. Мына мынау телефонға достар, чалыңыздар, байланысқа шығыңыздар. Мына аядай болып келіп қонақ боласыздар бұйырса. Мына аядай болып көп құпырларды да жаташ керек, сөзсіз тұрау. Біз алдын ала даярдап алдық. Емі? Майда гүлдеріңіз да бар. Алдықта мұндай қыз достар, кішірек формасында қағаздардан басқа өңдегі гүлдерді жағы кесіп аласыздар. Бұл кішірек өңде болады. Бір өзіміз кішірек қойсақ болады әзір. Кені біріншісінен екіншісі кішірек формада болады. Одан кейін барын біріктіре өсі. Бұл жүрге чапта олмақ чығыз. Мұна кей мұны достар, алын ала бір өзін жазайыз гүл формасында. Анан кексін кичек емі, мұны біріктіріп, біріне чапта үйрелі. Чаптап қойылы, біздің шүйі дайыр болғыша құрғап қалсын. Аз аяға берем, ая барын чапта үйретті. Дайыма ажырын дұшқан келді де, тұрау. Апа ұзға жазаған мелекті, бір келді тағылалды, бая келді. Креда лауыз, мұны чаптай өз, әндан соң, мұны ортасына чаптап көріп өзіз. Аз айы чаптап бүтсін, әнайым бізге Құран керімден ұйық аяттарын айтып әрі, әді? Мұна кейді өзтір, алын ала чаптай өз, қана. Чаптай алып екенсің? Чаптай алып өтесің бұл. Мұна лауыз. Құрға кілей қолдың ауыз, достар. Бұл жеріне қолды қоймақ жөзі. Емі гүл өз дайыр болды. Емі бардың біріктірмек жөз. Ағач ем бізге аяқ қаусыр сүресін айтып береді. Ин бисмиллях рахман рахим ин натайна калькасар фасал раббикан хар ин нашаня ха халаптар. Ой, Азамат, эми дагы бир сонун нурчатып кепсиң го бизге ошону айтып бере. Кекиликти. Кекиликти ким жазган?
апакем. Кекілік-кекілік, таштан ташқа секіліп, адам атып қоттайып, ұчып кетіп кекілік. Дағы? Қашқылақ. Қашқылақ та, азу қашқылақ та олса, біраз айын айтып бересің, а? Достар, алын ала бі дайыр давалдық. Андан тұшқары, бізге дағы, жашыл өңді, нам дағы, үшке алып, кесу алмақ чығыз. Емі бардығын бірден көрсетіп кетелі, достар, олса. Алын ала жашыл қағаздан, мұндан да формадан, чоуын жалбырақ кесу аласыздар. Андан кейін гүл формасында кечерек қылып кесесіздер. Анан кейін да, жазаған ішіңіздер, мұндан да қоз болсын десеңіздер, майда гүлдерден бір топ қылсаңыздар болды, алын біз бүгін мына чоң гүлді ғана қолдандық, алын бұл болса, бұл дағы аз бізге жардамы демекші. Алын аз мұның бардығын біріктіріп, сіздерге көрсетіп бермекшіз, мұна кемі мұны біз азыр. Мұны барын бірден ем чапта алмақшыз, достар, мұна ем бұл мұнда қылсақ чапта алады бірі, ар бірі чапта алады. Мұны азыр мен чапта берейін, аяға жеңіл болсын деп, ая. Кені бұл аябай. Оңай болғын менен. Ішінің уақыты талап қалады, достар. Ая осы қарап тұрады. Қандай белек болды кен біздің бүгінгі жазаған ішімізді. Дағы ая, не қылған жашы көрісің? Сүрек тартасың, ұр жаттайсың, дағы? Дағы деген мен деген Құран жаттай. Құраны. Дағы. Ал ем достарыңа үйретесің бұл бөгіңі? Ола. Қасырдыр үйретіп тұрасың, үйретіп бересің. Ола мен бөгіңі кітеп оқып берем. Ой, сен кітеп оққанды үйреніп қалдың ба? Ой, азамат қыз болған тұрбайсың ба? Аса, оққанды кем үйретті? Атам, апам. Апам, атам салым жалдай. Атам Құран жаттығанды үйретті. Атам Құран жаттығанды үйретті. Аяқ ұқшып. Достар, еме ар бір гүлді мұна-мұнда қылып, беріктіре бермек чеміз. Достар, бенеке құтучаға, кечеке құтучаға айланып баштай. Ар бір гүлін мұналдыр, мұнал жерін беріктіре өз. Кечіне ғана чапталады. Бірақ өзгіче білек болады бөрсі. Құндай білекті алған адам бөрсе сөз сүйінет болшы керек? Е-е, апаус қалып бар ауысы, қуандырып. Мұнан кетір. Біздіңке тұчағыз дайар болып қалды. Өзің ол жерінде чаптап қоя ауысы қырын. Ені өмін чаптап дөйін. Бізге ауысы, мана сайты берес, ая. Қолым суға салыптыр, қолдар атын алыптыр, бұтын суға салыптыр, бұттар атын алыптыр. Намаз оқып жатқанда, қоңғыр байылып сайғанда, қаң кеткенде жаң кетті. Ей-ей-ей-ей-ей-ей. Ой, азамат. Соның қылып айтып бердің, күн келгенде де, мұндан да соның айтып бергенсің. Жоғың рахмат, ем ая қарап тұрдың. Біздің белегіміз ақырын дайар болып баштады. Күлейдің жәрдан мені алдын ала жазағаны ұстып не қалады кен біз? Чаптай. Чаптай. Айға чаптасын өз қана. Бісміне. Ар бірін бастырып шық. Мұй бекен? Мұна. Мұна. Емі бұл ғана мез. Мұны азыр біріктірмек чіз. Алғаны аны біріктіргенге чейін. Аядағы бір сон нұр айтып береді бізге. Алым, кекілік деген нұрды айтып бересің. Аны кем жазған? Чоғаттан. Чоғаттан атайын? Рыспай. Чоғаттан асалам жылды өлі? Чоғаттан асалам жылды өлі дағы, анан ұрғысты айтты алы. Кекілік, таштан ташқа секіріп, адама атып қоттеп, қачып кетет кекілік. Ұчып кетет кекілік. Қачып кетет, біз жануарларға қандай мамле қылшығыз керек? Оларды атыш керек, атпаш керек. Оларды егер арстандар тіштей, арстандар тіштей қошыларды атыш керек. Егер бізге қорқынышты тудыра тұрған болса, атыш керек. Ал енді бізге зиян қылбаса, не қылыш керек?
Анда атпаш керек. Атпаш керек, тийбеш керек. Муну да бизге пайгамбарыбыз да буйруп кеткен. Дайыма жан жаныбарларга аяр мамиле кылууну бизге үйрөтүп кеткен. Ал эми эгер бизге ушул коркунуч туудурса эле атыш керек, калган учурда тийбеш керек. Туурабы? Эгер жаныбарлар тийбесе анда атпаш керек. Кайсы жаныбарларды билесиң? Мен арстан, илбес, жираф. Бизде кайсы Кыргызстанда кайсы жаныбар бар? Кыргызстанда арстан, анан дагы пингвин, дагы деген жираф. Кыргызстанда бар эсе? Көрсө болуп калат, зоопарк болсо. Мына эми достор, мына мындай жашыл кылдык элек, эми муну атайын. Бул жерине кылдык, э? Кармай турган, биликти бере турган ыңгайлуу кылып койдук. Эми муну болсо бул жерине кууз кылып чаптап коймокчубуз. Кайсы жерине чаптайсыз? Өзүңө жаккандай кылып чаптайлы. Мен бияка. Андай ошого чаптайлы. Ал эми Ая, сен кайсы мультфильмди аябай жакшы көрөсүң? Медвед Маша. Маша и медведь жакшы көрөсүң, Аю менен Машаны. Анда досторубуз ишибиз толук бүттү, мындан да кооз кылмакчыбыз азыр. Мында сиздерди биз менен бирге мультфильм көрүүгө чакырмакчыбыз, сиздер үчүн жакшы бир мультфильм. Бийикте жашоо курчаган беш балдары, билимге көп суусаган беш балдары. Сегодня у него все получится, правда? По-любому получится. Я не опоздала? Только начали. Тренировался. Большой, давай! Поддержим его! Эй, давай! Вперед! Давай, хорошо! Давай! Эй, толстяк, запомни мое лицо, потому что скоро ты увидишь только мою спину. Ха-ха! Так, чё отстал? Наверное, увидел тележку с мороженым. Берем мячи! Тест на дальность удара! Ну все, сейчас Большой их сделает. Где ты таких слов набрался? Сделает. У вас. Клевое слово. Ха-ха, попробуй повтори. Приходи на следующий год. Удар у тебя хороший, а вот со скоростью и техникой нужно работать. Из тебя может получиться отличный защитник. Не расстраивайся. Ты так защитник. Самый лучший. И кажется, пришло время это доказать. Защитники, вперед! А где Вика? Ну ладно, хорошо. Можешь оставаться, если у тебя более важные дела, чем спасение Земли. Бе-бе-бе. Бак, прием! Можешь определить местонахождение пришельцев? Сигнал слабый. Район пересечения Зеленый и Парковый. Мы на месте!
Никого не видно. Жашым үчүлүмдөн кийин достор, берүүбүздү уланта бермекчибиз. Ая менен бирге жазган өзгөчө жана эң оңой келген белегибиз мына даяр болуп бүттү. Мындай белекти жазаш үчүн эмнелер керек болду, Ая? Айчы. Дагы. Килей. Жана ошондой эле. Эмне керек болду? Кагаз керек болду, э? Мына абдан оңой жеңил. Андыктан достор, сиздер дагы жазап көрсөңүздөр болот. Ал эми сиздер биздин берүүдөгү жазалып жаткан иштерди жазаган болсоңуздар, мына ал телефондорго сүрөт аркылуу жөнөтүп, белегиңиздерди келип көрсөтүп алып кетсеңиздер болот. Андыктан достор, сиздер дагы үйдөн жазаган белектериңиздерди күтмөкчүбүз. Ал эми муну болсо Ая менен алдын ала сүйлөшкөнбүз. Кимге берет элек? Апабызга. Апабызга? Апаң алып барып берип кой. Эмне деп бересиң? Меш балдарынан деп бересиң? Жактыбы сага? Оңой бекен? Өзгөчө белек болот бекен? Үйгө барганда дагы жасап көрөсүңбү? Эгер кимдир бирөөнүн жакын адамдарыңарга белек берүүнү кааласаңыздар, мына мындай кылып эң оңой жолу менен белек жасап берсеңиздер болот. Биздин пайгамбарыбыздын аты ким? Пайгамбарыбыз ким? Мухаммед? Пайгамбарыбыз белек бергиле сүйүңөр артсын деген. Андыктан достор, биз дагы өз колубуздан белектерди жазап жакын адамдарыбызды кубандырсак болот. Анда Ая бизге Ихлас сүрөсүн айтып берет, э? Кана айтабыз. Кулк Аллаху ахаду Аллаху самаду лам ялид валам юлад валам якул лаху куффуван ахад. Ой, Азамат. Ошондой эле берүүнүн аягында буюрса Аянын жакшы дубасы менен бүтүрмөкчүбүз. Анда берүүбүзгө келген Аяга ыраазычылык билдирмекчибиз. Ая, белек алган жакшы көрөсүңбү? Кандай белек сага жагат? Китеп алган жагабы сага? Китепти достор көп алып окуп, э? Кичинесинен кызыксо китеп бизге жакын болот буюрса. Мынатыки достор, мына Аяга атайын өзгөчө китепти белекке бергим келип жатат. Китебим Куранды үйрөнөм атту. Мына бул китепти биздин кичинекей Аяга белекке бермекчибиз. Ая абдан сонун кылып бизге Манасты айтып берди. Эмкиде мындан да көп жатты, э, макулбу? Биздин кичинекей Манасчы кыз деген атка конолу буюрса, э? Макулбу, Ая? Анда ушул эң сонун китепти сага белекке бермекчибиз мага. Ким окуп берет сага китепти? Атам, апам. Ал эми бул болсо ушул кайсы бетке келгенин ыңгайлуу боло турган атайын буюм. Муну да сага белекке бермекчибиз мага. Ошондой эле беш балдар берүүсүнүн алкагында чыккан атайын календарыбыз бар. Муну да Аяга белекке беребиз. Жана Ая, качан мектепке барасың? Мен бир аз чоңойгондо барам. Бир аз чоңойгондо барсам мына бул буюрса пайдасы тийет. Бул болсо мектептин жадыбарын жазасың, э? Мына Ая, жакшы дуа кылып кой, анан берүүнү аяктайлы, э? Бисмиллахи рахман рахим. Эй Аллахым, чай жокко чай бер, үй жокко үй бер. Эй Аллахым, нан жокко нан бер. Эй Аллахым, дүйнөдө согуш болбосун, дүйнөдө лялечкалар, кичинекей апалар, аталар, эжелер ыйласын. Эй Аллахым, апалардын баарды ыйласын. Бардык чоо атам, чоо апам оорубасын. Бардык кыздар, балдар жөтөлбөсүн. Эй Аллахым, апам, атам, бардык мусулмандар жөтөлбөсүн. Амин. Амин, айтканың келсин. Кышта жөтөлөөн сактанышыбыз керек. Андыктан достор, бардык досторубузду дагы ден соолук тилемекчибиз. Оорубаңыздар, беш балдарды калтырбай көрүңүздөр. Биз сизлерге жагымдуу маанай тартууга аракет кылмакчыбыз. Буюрса мындан дагы эң оңой жеңилген белектердин топтомун көрсөтүп бере бермекчибиз. Анда Аяга ыраазычылык билдирмекчибиз достор. Ушун менен биздин бүгүнкү беш балдарды берүүбүз аяктамакчы. Эртең ушул убакта Аян телеканалында жолукканга чейин достор. Ассаламу алейкум. Жашоонун булагын үйрөткөн, жашасын атинем дайыма. Жакшы сөз үйрөтүп сүйлөткөн, атине бар болсун бай.